Шымкентте ішкі істер органдарының мамандары жетіспейді. Мегаполистің патрульдік полиция полкіне қосымша 350 штат қажет. Мәселе әкімдікке жетіп, қолдау тапқан көрінеді. Біріншіден мынау жеке құрам жетпеуі, но оған қарамай бізде қазіргі уақытта көмек көрсетіп отырған әкімшіліктер мен. Например, қазір былай айтайық, міне 6 опорный пункт жаңадан міне салынып жатыр. Одан 2 опорный Қаратауда алдында арендада отыратын. Аренда все время проблем. То газы жоқ, то она жоқ, там нас жоқ. Оны да шешілді, қазір 2 бірдей опорны сатып алып, сонымен 8 опорны салып отырмыз. Ол енді жеке құрам күшейтіп отырмыз, осылай, чтобы халықпен бірге істеу үшін. Бүгінде полицияның сервистік моделін қолданысқа тиімді енгізу үшін қала аумағында пилоттық жоба құрылған. Нәтижесінде 5 ауданда ведомствоаралық топтар жұмыс істеп жатыр. Қабылданған шаралардың нәтижесінде мегаполистегі қылмыс саны соңғы 6 айда 27% төмендеген. Ал топтарды ұсынысымен Анаров және Қабанбай Батыр көше бойында 12 бейне камера қойылды және 8 көше жарықтандырылды. Қабылдаған шаралар нәтижесі пилоттық жоба аумағында тіркелген қылмыстар саны 50% төмендеді. Оның ішінде есірткіге қатысты қылмыстар 56% азайды. Қалалық полиция департаментіндегі бірқатар мәселені сенатор Нұрлан Бекназаров та назарға алды. Шымкентке сапармен келген депутат мегаполистің қоғамдық қауіпсіздік мәселелері бойынша жауаптылармен кездесу өткізді. Қаланың көлемі үлкен, 117 мың гектар жеріміз бар біздің. Қаланың территориясы үлкен, халқымен бірге. Яғни ол көп көлемді болғаннан кейін де мынау қатер тәуекелді көп болады. Қылмыстардың санының артуына. Дегенмен, қазіргі таңда статистика бойынша қалалық полиция департаментінің қызметкерлері бұл мәселеменен. Әрине, енді қылмысты түгелі жою өте қиын, бірақ статистикамен осы төмендеу осы жолмен жүретін болсақ, бізде қалада азаматтардың тыныштығы ең бірінші кезекте. Айта кетсек, бүгінде Шымкент қалалық полиция департаментінде 2700 маман жұмыс істейді. Бұл 1 200 000-нан астам халқы бар 3-ші мегаполистің тыныштығын күзетуге аздық етіп отыр. Лаура Бабас, Райымбек Әмзе, Абзал Тұрабеков, Фотор телеарнасының жаңалықтар қызметі.